Мен қазір мына жерге кішкене өзен істейін, иә. Өзен, қараңдаршы. Өзен көп түсті болады, солай емес пе? Иә. Өзен, міне. Мына қараңдар. Мына өзен, ал мына өзеннің ішіндегі балықтар. Иә? Қараңдар міне. Балықтар міне жүзіп жүр. Міне. Ал мына міне шаян шетінде тұр. Ай, Аида жарайсың, маған қайық жасап берді. Мінекей, мынаны мында қойып қоямыз. Өйткені бүгінгі біздің ертегіміздің аты қайырымды қайықшы. Иә, ертек тыңдағыларың келе ме? Иә. Ендеше балалармен бірінші амандасып алайық, жарай ма? Ал, кәнекей. Амансыңдар ма, балалар? Ал, енді бәріміз бірге. Ансар, кәнекей, амандасамыз. Сәлем! Иә, иә. Ал, кәнекей, мынаның аузын жауып қойып қояйық. Мен сендерге қызықты ертек айтып бергеннен кейін, сендер маған сурет салып беретін боласыңдар. Келістік пе? Ал, қараңдаршы. Мынау не? Қайық па? Иә. Ертегімнің аты Қайырымды қайықшы. Иә, неге оны қайырымды дейді? Қалай ойлайсыңдар? Кім ол қайырымды деген? Ылғида жақсылық жасап жүретін адамды қайырымды дейді, иә? Міне, біздің қайықшыда солай бір жағадан екінші жағаға ылғида барлық адамдарды тегін алып барып жүреді екен. Еш уақытта ол өзінің қызметі үшін ақша сұрамайды екен. Барлығы оған рахметін айтып кетеді екен. Сондықтан да оған барлығы қайырымды қайықшы деп ат қойған екен. Бір күні қайырымды қайықшы осылай адамдарға қызметін жасап, жақсылығын жасап, теңіздің бір бетінен екінші бетіне қайықпенен апарып жүрген кезде бір жыланды көреді. Әлгі жылан суға батып бара жатыр екен. Суға батып, не істерін білмей тұншығып жатқан жыланды әлгі қайықшы көтеріп алып қайығына салады да жағаға жібереді. Ал жағаға келген жылан қайықшыға бір қарайды да бұрылып ары қарай кете береді. Қайықшы ойлайды, е жарайды, рахметін айтпаса да маған көңілін бөліп қарады дейді. Ал ендігі жолы бір қараса су ішуге келген осындай бір орман жануары кішкене батпаққа батыңқырап бара жатыр екен. Қайықшы оны да құтқарып қалады. Оны құтқарып, орманның шетіне қарай, әрі қарай шығарып жібереді. Ол да болса қайықшыға бір қарайды да теріс бұрылып қайтадан шаба жөнеледі. Қайықшы өзінің жасаған жақсылығына риза болып жүре береді. Осылай жүре берген бір күндерінде бұрынғы өзінің құтқарған орманның аңы келіп бір жерді аяғыменен бір екі рет осы ұрып-ұрып жібереді. Қайықшы түсінбейді. Бұл неге ол жерді аяғыменен теуіп тұр екен дейді. Ол тағы да мойнын бұрып қарайды да аяғыменен тағы да тапыр-тапыр еткізіп бір екі жерді ұрып-ұрып жібереді. Сөйтеді де қайықшыға қарап тұрады. Қайықшы түсіне қояды. Демек сол жерді қаз деп тұрған шығар дейді. Сөйтіп ол өзі сол жерге барып енді жан-жағына қарай берсе арғы жақта бір күрегін арқалаған бір кісі кетіп бара жатыр екен. Сол кісіге, әй, маған көмектесші жолаушы, күрегің бар екен, мына жерді қазып жібер дейді. Әлгі күрегі бар жолаушы, сол қайықшының көрсеткен жерін қазып-қазып жібереді. Сөйтсе күрегі бір нәрсеге тық етіп тиеді. Бұл не болды екен? Қалай ойлайсыңдар? Білмейтеміз. Сен де білмейсің бе? Қайықшы да білмейді. Ал әлгі күрегі бар адам қызық көріп, мынау бір жерге тақыта қалды, көрейінші деп, тағы да қазып-қазып жіберіп, қараса, ішінде бір темір сандық. Әлгі темір сандықты екеуі екі жақтан көтеріп шығарып, аузын ашса, іші тола қазына, алтын байлық екен. Әлгі алтынға енді екеу таласа бастайды. Оған қайықшы айтады. Ой, қайырымды жолаушы, бұл менің алтындарым. Саған көп-көп рахмет дейді. Сөйтсе әлгі күрегі бар. Жолаушы, жоқ, бұл менің алтындарым. Мен саған қазуға көмектестім.
kürek menikü, demek altın da menikü deydi. Екеуі ұзағынан бір-бірменен әңгімелеседі. Ақыры ешқандай шешімге келмегеннен кейін сол жердің үлкен жаңағы сотшысына барады. Сотқа барып, екеуі де өзінің датын айтады. Біреуі күрек менікі, мен қаздым, мен таптым дейді. Ал біреуі айтады, жоқ, ол менікі дейді. Сонменен қалай ойлайсыңдар? Кімге шешеді? Сот әр ойланып, бер ойланып, әлгі қайықшыны түрмеге отырғызып қояды. Иә, түрмеге отырғызып қояды. Ал жолаушыға бұл алтын сенікі деп беріп жібереді. Соныменен қайықшы түрменің ішінде отырса, жылан. Әлгі бұрын өзі жақсылық істеген жыланы бар ғой. Сол жылан келіп, түрмеде отырған жаңағы қайықшының аяғын шағып алады. Бір кезде қайықшының аяғы күп боп іседі. Қайықшы не істерін білмейді. Ертеңіне жылан бір жапырақты аузына тістеп ала келеді. Сөйтеді де, өзінің тістеп алған қайықшының аяғына сол жапырақты қояды. Қойғаны солақ еді. Қайықшының күп болып ісіп кеткен аяғы жайменен жазыла бастайды. Қайықшы қуана кетеді. Сөйтеді де жылан, былай барып ертеңіне әлгі соттың әйелінің аяғын шағып алады. Сөйтіп әйелінің аяғы күп боп ісіп кетеді. Енді сот, әйелім аяғы ісіп кетті, жүре алмай қалды, енді не істейім деген кезде түрменің бастығы оған болған оқиған бәрін жариялайды. Қайықшының аяғы ісіп кетті, ертеңіне қайтадан жазылды, неге екенін білмеймін дейді. Сонда әлгі қайықшыны өзіне шақыртып алады. Сөйтеді де оған сұрақ қояды. Сенің аяғың осындай күп боп ісіп кетіпті, енді жазылыпты, сен не істедің дейді. Сонда әлгі қайырымды қайықшы болған оқиғаның барлығын басынан аяғына дейін айтып береді. Оның жыланды құтқарғанын, және орманның бір аңы келіп жерді тепкілегенін, сол жерден алтынды бірге тапқанын, бүкілін барлық оқиғаны айтып береді. Айтып бергеннен кейін жыланның әлгі жапырағын алып, соттың әйелінің аяғына қойғаны сол-ақ екен. Әлгі күп боп ісіп кеткен үлкен аяқ өзінен өзі жазылады. Сол кезде сот қайырымды қайықшының айтқан сөзінің барлығы рас екеніне көзі жетеді. Сөйтеді де өзінің әлгі босатып жіберген жолаушы бар ғой. Алтынды алып кеткен естеріңде ме? Иә, соны қайтадан шақыртып алады. Анау өтірікші жолаушыны алдыртыңдар бері қарай дейді. Ол жолаушыны нөкерлері барып ұстап әкеліп, алдына жығып береді. Сол кезде сен өтірік айттың. Мынау алтын қайықшының алтын екен. Ал сен өтірік айтқаның үшін мен сені түрмеге отырғызамын деп, әлгі жолаушыны түрмеге отырғызып, қайырымды қайықшыны түрмеден шығарған екен. Мені көріндер ме? Ол біреуге қайырымдылық жасап еді. Оған да қайырымдылығын жақсылықпен қайтарды. Жылан не істеді? Қандай жақсылық істеді? Түрмеден шығуына көмектесті, иә? Иә. Иә, соттың әйелінің аяғын шағып алып, жапырағымен емдеп, бүкіл оқиғаны айтып беруіне мүмкіндік берді. Солай емес пе, иә? Ал мынау кішкентай ғана орман аңы елік не істеді? Оған қазынаны көрсетті. Иә, қазынаның қай жерде жатқанын көрсетті, иә? Аяғыменен жерді тарпып-тарпып жіберіп, сол жерде жатқанын көрсетті. Көрдіңдер ме? Бұлар қайықшының жасаған жақсылығын өзіне қайтарды. Ал сендер біреудің жасаған жақсылығын қайтарасыңдар ма? Иә. Иә, қалай қайтарасыңдар? Егер саған қалам сабыңды үйде ұмытып кетсең, досың берсе, келесі жолы оны өзіне қайтарамысың? Yeah. Жоқ, өзіңмен алып кетесің бе? Қалдырып кету керек. Иә, қайтадан рахмет айтып, өзіне қайтару керек. Солай емес пе, иә? Yeah. Егер досың саған жақсылық жасаса, сен де оған жақсылық жасауға тырысуың керек. Келістік пе? Иә.
Yeah. O jandarım menin kündürüm sol. Şaşadıңдар ау деймін, ә? Ұйқыларың келіп отырған сияқты. Ендеше тісімізді жуамыз, киімімізді ауыстырамыз, ұйқыға дайындаламыз. Ал балалар, келесі ертегімізге дейін сау саламат болыңдар. Кәнеке бәріміз бірге. Сау болыңдар.